Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеев мемлекет басшысының жолдауы аясындағы өңірдің дамуы туралы баяндалған брифингті өңірде атқарылған жұмыстарды тізбектеуден бастады. Атап айтқанда, ауызсу мәселесін шешу үшін бюджеттен 19 миллиард теңге қаралған. Бөлінген бақандай сома дұрыс бағытта жұмсалатын болса, облыс халқының 83% таза ауызсумен қамтамасыз етіледі. Сонымен қатар өңірде Түркістан қаласындағы пәтер бағасының шарықтап кетуіне байланысты да ауқымды жұмыстар атқарылып жатыр екен. Түркістан қаласы облыс орталық болғаннан кейін бұл жерде баға көтеріліп отыр, оны шынын айту керек. Ол заңды да деп ойлаймын. Сондықтан біз жаңағы былтыр 400 мың квадрат метр жаңағы тұрғын үй іске қосса, биыл 700 мың. Бұл өсіп жатыр, оған біз әрекет жасап жатырмыз. Ал енді тұрғындардың жаңағы соған қол жетімділігін қамтамасыз ету үшін біздің үкіметтің бағдарламаларын біз пайдаланып жатырмыз. Ипотекалық жаңағы несие алу үшін. Соның бәрі енді сол механизмдерді пайдаланып, биылдың өзінде мына жерде 27 үй қазір пайдалануға беріледі. Оған көбінесе мына тізімде тұрған отбасылар, көпбалалы отбасылар, сосын бюджеттік мынау Түркістанға көшіп келген азаматтар, солардың өзі белгілі бір пропорциямен соларға пәтерлер берілетін болады. Арыстағы жарылыстың орын алғанына 1,5 жылға жуық уақыт өтсе де, әлі күнге дейін бір топ кәсіпкер өтемақы ала алмай жүр. Оның басты себебі екі жақ ортақ келісімге келе алмауында. Яғни облыс әкімінің айтуынша, берілген өтемақы көлемін кәсіпкерлер місе тұтпай отыр. Ал Сардоба су қоймасындағы төтенше жағдайдан кейін мұндай оқиға қайталанбас үшін Шардара су қоймасы жанынан қашықтық салу жоспарланыпты. Алайда оған қанша қаржы жұмсалатынын әзірге беймәлім. Брифинг барысында өңірдегі мектептерде далада орналасқан балалар әжетханасы да сөз болды. 200-ге жуық білім ұясының ғимараты саманнан салынғандықтан әжетхананы ғимарат ішіне көшіру үлкен мәселе болып тұр екен. Түркістан облысында ең көп мектеп мына басқа облыстарға қарағанда. 900-ден астам мектеп бар. Оның ішінде 200-дей мектебі мынау саман мен салынған кірпішпен салынған мектептер 200-ден астам. Ол жерде жаңа әжетхананы мектептің ішіне кіргізіп, сол жерде жаңағы жасау деген мәселе қойдың өзі орынсыз деп ойлаймын. Сондықтан қалған 700-ден астам мектептің бәрінде осы жылдың аяғына дейін жаңағы әжетханалар жасалатын болады. Мүмкіншілігі барынша, міне қазірдің өзінде 584 типтік үлгідегі мектептерге ішке кіргізілді әжетханалар. 172 мектепте ыңғайластырған сондай әжетханалар салынды қасына. Енді қалған 71 мектеп қалды. Оны жаңағы жобалық сметалық әзірленіп жатыр. Осы биылдың ішінде бәрін бітіреміз деп ойлаймын. Облыс басшысы көптің қызу талқысына салынған Түркістандағы стадион мәселесіне де тоқталып өтті. Айтуынша 13 миллиардтан астам теңгеге салынған Түркістан аренаны шетелдік стадиондармен салыстыруға болмайды. Себебі көне шаһардағы спорт нысаны барлық жағынан қамтылған. Еуропадағы стадионмен біздің стадионды салыстыруға болмайды. Еуропадағы стадиондар, футбольный стадиондар, олар тек қана жаңағы алаң мен трибунадан тұрады. Бізде бұл стадион көп бейінді стадион. Алаң бар, одан кейін жаңағы жеңіл атлетикамен айналысатын жанында нелер бар, жолдар бар. Трибуналардың астында гимнастика, тяжелый атлетика, ауыр атлетика, йога сияқты көптеген залдар бар. Соның бәрі жасалды. Ал енді трибуна жаңағы 7000 орындық трибуна әзірге жетеді деп ойлап отыр мамандар. Ол жетпесе, ол трибунаның жаңағы қақпаның артында мына жақта қақпаны жалғастырып салуға барлық мүмкіншілік бар. Өңір басшысы Түркістанда соғылған су жаңа аэропорттың құрылысы толық біткенін жеткізді. 1 желтоқсаннан бастап ішкі рейстер ұшатын болады. Ал халықаралық рейстердің алғашқы легі Түркия еліне аттанатын болады. Сонымен қатар Меккеге әуе қатынасын ашу жоспарда бар екен. Ғалымжан Кенжебек, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.